бүкіл халықты жұдырықтай жұмылуға, сабыр сақтауға шақырамын. Бұл күрделі жағдайды бәріміз бірге еңсереміз деп сенемін. Халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз. Азаматтар, мемлекет басшысының төтенше жағдай туралы жарлығы іске асыру үшін Ішкі істер министрлігі мынадай шаралар қабылдады. Жеке құрам қызмет атқарудың ерекше режиміне. Елімізге қайғы болды төнсе де, әр қашанда халқымызды қолдаймыз. Ешбір жан назардан тыс қалмасын деп, біз біргеміз, ұрандарын жолдаймыз. Қазақ елі мойымасын, өркендесін, дами берсін, жасарсын, көркемдесін. Жеңістің шыңдарынан тек әрдайым қазақтың көк туы да желбіресін.